Көктемгі су тасқыны кезінде үйі суға кеткен ырғыздықтар баспаналы болды. Өткен жұма күні 51 отбасы қоныс тойын тойлады. Су жаңа үйге кірген тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Олар бұған дейін туған, туыс пен жалдамалы пәтерлерді паналап келді. Айта кеткен жөн, көктемгі тасқын кезінде ырғыз ауданы бойынша 168 үй су кірген. Оның 112-сі Нұра, 26-сы Мамыр, 4-еуі Белшер, 2-еуі Жайсанбай ауылдарында. Жалпы саны 120 үй салынады деп жоспарланған. Өзге де құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. 120 үйдің 51-і міне Ырғыз селосында, Ырғыз селосында 63-і Нұра селосының Нұра селосының орталығында, және 6-ауы Нұра селосының Мамыр елді мекенінде. Үйдің өзінің квадраты 80 квадрат, ал ауласы мен осығанда 10 сотық жер. Бұл тек қана Ырғыздың орталығында 51 үйдің 10 сотық. Ал Нұра селосында әрбір үйге 20 сотықтан жер бердік. Себеп 10 сотыққа өзіңіз жаңа айтқан үйдің өзі тұрады. Ол аудаға өзінің ледник кухнясы мен гараж салатын болса, екінші 10 сотықты беріп тұрған себебім жаңа мал аулалары, хозяйственный дворлар бөлек болсын деп оларға тағы да. Сонда бір үйге 20 сотық беріп тұрмыз.